құрметті қонақтар, сіздерді көргеніме қуаныштымын. Қазір сіздерге осы технология туралы қысқаша айтып өтейін. Вячеслав Вадимович Воскобович, Воскобович дамытушы ойындарының авторы. Ол кісінің ойындарының 80-ге жуық түрі бар. Ең алғашқы ойындарының бірі геопонт деп аталады. Күлгін орманға саяхатқа шықтыңыз келе ме? Әрине. Олай болса, алдарыңызда сіздердің 2-ден 7-ге дейінгі сандар тұр. Қазір барлығымыз сол жерге барып, сол сандарды таңдап алайық. Сандарыңызда сіздердің мұндар бар, иә? Біз бүгін күлгін орманға саяхатқа шығатын болғандықтан, ол жерде бізді шетелеп жүретін гид керек болады. Ал ол гид бізде осы персонаж, Воскобовичтің персонаждары, күлгін орманның кейіпкерлері болатын болады. Мысалы, мен қазір айтып өтем, менің есімім Жанар, менің гидім жетелеушім Кохле. Сіздікі? Менің есімім Гүлмира, менің жетелеуші гномым Кохле. Менің есімім Нұрсәуле, менің жетелеуші гномым Желе. Менің есімім Назерке, менің жетелеуші гномым Зеле. Менің есімім Жұлдыз, менің жетелеушім Геле. Менің есімім Гүлсім, менің жетелеушім Селе. Менің есімім Айнұр, менің жетелеуші гномның есімі Фи деп аталады. Гномның өзіне тән қасиеті бар. Қазір осыны сипаттап берейік. Ең бірінші мен өзім бастайын, иә. Бұл бізде Кохле, ол әрқашан алда үнемі тұратын, өзі сондай батыл гномдардың бірі, әрқашан алда жүргенді жақсы көреді. Барлығын өзі жасағандықтан анда-санда наразылық білдіріп қояды. Ал Кохле болса аянышты, сенімсіз, үнемі өзінің алдында жүргенінің артында талып жүргенді жақсы көреді. Сондықтан үнемі иығын көтеріп жүреді. Керемет. Ал Желе болса, ол ақкөңіл, мейірімді, үнемі асықпайтын. Менің гном Зеле, бұның көзіне қарасақ, бұл гном өте қу, сосын әрқашанда өзіне бір заттарды алып кеткісі келіп тұратын гном. Жақсы, дұрыс. Менікі Геле, басқа әлемде ұшып жүретін қияли арманшыл. Керемет. Менің гномым Семе, ол сиқыршы, ұзын сақалды, мейірімді, ақылды гном. Жақсы. Менің гномым Фиге қарасаңыздар, ол ашуланша, тәкаппар, басқаларды сынап жүр. Орманда қатты дауыл тұрып, барлық мына жердің жапырақтарын ұшыртып, орманда қатты жел тұрады. Енді жаңағы Кохле бұл орманды жинамақшы болып, көмекке достарын шақырмақшы болады. Қалай ойлайсыздар, көмекке ол кімді шақырады? Кохле. Жүрген. Кешегісі Кохлені шақырады, иә? Кохлені шақырады, бірақ та Кохле оны шақырайын десе, ол үнемі иығын көтеріп жүретін, өзіне сенімсіз гном болғандықтан оған тиіспеуді жөн көреді. Демек, Кохледен кейінгі тұрған гном кімді шақырады? Желе. Енді Желе мен Кохле мына ормандағы шашылған жапырақтардың барлығын жинамақшы болады. Қалай ойлайсыздар, Кохле қандай жапырақтарды жинайды? Қызыл сары. Қызыл, ал жебеше сары. Жақсы, онда олай болса жапырақтарды жинап шығайық. Енді бұларды барлығын салғаннан кейін баладан сұрауға болады. Үлкен жапырақ көп пе, әлде кіші жапырақ көп пе деп. Бұл жерде баланың үлкен, кіші, орташа деген ұғымы қалыптасады. Келесі тапсырма бізде Кохленің тапсырмасы, иә. Кохле бізде қаншалықты кішкене өзіне өзі сенімсіз болса да, ол осы жолы өзіне батылдық жинап, мынау бізге гномдардың үйлерін тауып бергісі келеді. Менің қолымда Кохле. Осы Кохлені біз қай жерге жасырсақ, ол көрінбейді. Мысалы, мен Кохлені алып, мына сары түстің үстіне жасырсам, көріне ме ол? Иә, көрінеді. Көрінеді. Жасылға қойсам көріне ме? Иә, көрінеді. Оны қызыл түске жапсыру керек. Енді бұл жерде осы тапсырманы ересек даярлық топтарының балаларына қарап, жастарына сәйкес тағы да күрделендіруге болады. Мысалы, Кохле бізде әрқашан нешінші тұрады? Кохле әрқашан нешінші тұрады бізде? Бірінші тұрады. Бірінші тұрады. Демек, ол бізде Кохле тек қана бір қадам ғана алға жүре алады дейміз. Мысалы, міне, Кохлені егер де бір қадам ғана алға жүрсе, мына жерге орналастырамыз ба үйін? Иә. Тағы да қай жерге орналастыруға болады үйін? Артына, сол жаққа орналастыруға болады. Сосын? Мына жаққа орналастыруға болады бір қадам. Тағы да? Тағы да, оңға қарай орналастыруға болады бір қадам. Ал енді қараңыз, Кохлені үйін біз мына жерге қоя аламыз ба? Иә, қоя аламыз. Так, ойланамыз, міне Кохлені мына үйге бару үшін біз қараңыз, неше қадам жасаймыз? Бір қадам. Екі. Екі болады. Ол дұрыс па мына жерде орналастырамыз? Дұрыс емес. Онда ол кімнің үйі болады мына жерде?
Ол? Екі қадам жүрсе, ол кімнің үйі болады? Охленің. Охленің шалғында бір биік және аласа ағаш өсті. Сіз соны осы жіктерден белгілейсіз. Биік ағаш мүлдем мақтаншақ болды. Ол мақтанғанды жақсы болды. Қалай ойлайсыз, ол не деп мақтанды? Мен өте әдемімін, мен өте сүйкімдімін, мені барлығы өсімдіктер, жануарлар, құстар барлығы жақсы көреді. Орманда қатты жел тұрған кезде қандай дыбыс естіледі бізге? Уу деген дыбыс естіледі. Дұрыс. Уу деп міне қатты үрлеген кезде ағаш және ағаштың жапырақтары оңға солға шайқалады. Қане үрлейміз? Сол кезде мынау биік ағаштың бұталары аласа ағаштың төменгі жағына келіп иіліп құлайды. Ал қалай құлайды? Көрсетіп қойыңыз. Құлап бара жатқан кезде ойбай деп айғайлаған дыбыс қана естіледі. Ойбай деп айғайлағанда жаңғырықпен қандай дыбыс естіледі? И дыбыс естіледі. Міне осылайша балалардың дыбыс айтуын дамытуға болады ма осындай жаттығулар арқылы? Әрине болады. Деле орманда келе жатып көп деген кілттер тауып алыпты. Ол үшін бізге қазір фонарик ойыны керек болады. Сол фонарик ойынына қазір сіздер кілт бастырасыздар. Баланың қиялындағы мүмкін бір кейіпкері бар шығар, әртүрлі заттарды осы ойын арқылы құрастыруға болады. Бұл Незринка осы жолы жаңағы елерге мынандай мөлдір шаршыларды сыйға береді. Бұл ерімейтін мұздар деп аталады ертегіде. Қазір осы ерімейтін мұздардан, яғни мөлдір шаршыдан сіздер өздеріңіз ертегі кейіпкерін құрастырасыздар. Вот мне на зерке отобрали шелоги, да, керемет. А в кошек-то жақсы. Кошек-то. Керемет. Осылайша балаға осындай мөлді шашыдан әр түрлі заттар құрастыруға болады. Или ол бізде саяхатқа шыққанды өте жақсы көреді. Ол көбіне бізде үлкен мұхиттарға, көлдерге саяхаттап аттанады. Енді бұл саяхатқа шыққан кезде оны капитан бізде, кейіпкері бар өзінің капитан Қаз. Океанкин аты, және оның қасында үш көмекшісі бар. Үш көмекшісі ол матрос Речкин, матрос кімде ол? Озеркин. Озеркин, және матрос? Марейкин. Марейкин, дұрыс. Марейкин, Речкин, және Озеркин. Міне осы үш кейіпкерімен жаңағы біздің сериеміз ары қарай саяхатқа аттанады. Саяхатқа немен шығуға болады? Кемемен. Міне осы маскобойшының технологиясында мынандай кемелер бар. Бұл бізде 5 мачталы плюх-плюх кемесі, тағы да 7 мачталы болады брызг-брызг кемесі болады, және 10 мачталы буль-буль кемесі болады. Қазір мен сіздерге міне әрқайсыларыңызға мынандай кеме бердім плюх-плюх. Бұл жерде 1-ден 5-ке дейінгі сандар жазылған. Мачта деген міне 1-2 деп өзі көрініп тұр, иә? Осы бойынша мұқияттындайсыз да, бұлай болса, орташадан төмен мачтаның ең төменгі жалаушасын нүкте қойып аламыз. Ең кішкентай мачтаның жалаушасымен ауыстыр. Сосын сызасыздар. Қазір өздеріңіздің жұмыстарыңызды қаншалықты тексергендеріңізді мынандай парақтар арқылы тексеріп шығыңыздар. Анамыз саласыздар эгализаторын астына. Ашамыз, саламыз. Нүкте тұрған жағы сол жақ жоғарғы бұрышы болады. Егер жауаптарыңыз дұрыс болса, онда қуанғаннан қалай дыбыстаймыз? Алақтаймыз. Келесі бізде соңғы гном, 7-ші гном ол бізде кім? Фи. Ол сызылды өте жақсы. Екі тор көз оңға, бір тор көз жоғары. Келесі бір тор көз оңға, үш тор көз жоғары. Не шықты? Менің бейнесі шықты? Иттің бейнесі. Ол қаншама сіздермен біраз жұмыстар атқарылды, иә? Өте жақсы керемет жұмыс жасадыңыздар. Ал енді қазір ортаға осы баскобойш технологиясы туралы өз ойларыңызды айтсаңыздар. Ойында маған графикалық диктант ұнады. Балаларға да ойнатса өте қызықты. Керемет. Ары қарай міне сіздер өз тәжірибелеріңізде балалармен осы ойындарды қолданады деген үміттемін. Рахмет.